Әнші Ален Самкенов пен Асылдың экс-мүшесі Ғалияның бөбегіне дәл осындай білекті де жүректі жігіттердің жолын берсін дейміз. Бұл жұптың жақында ғана тұңғышы дүниеге келген болатын. Бірақ жарына шекесі торсықтай ұл сыйлаған Ғалия перзентханадан шығару рәсімінде жас әкені ұзақ күткен. Сәбиіне асықпаған Ален қайда жүр? Біз біліп көрдік. Сәл уақыттан соң игіліктің ертегеші жоғын айтып, Ален перзентханаға жетті ау айтыр. Я прошу прощения, что у вас... Мен барлықтарыңызды күттіргенім үшін кешірім сұраймын. Қуанышымды сөзбен жеткізу қиын, бақыттан басым айналып тұр. Отбасының өзге жұмыстарымен жүріп, 2 сағатқа кешіккен ол бірден жұбайымен бөбегіне асықты. Ален тұңғышы дүние есігін ашқанда, алғашқы болып асылдық аруларға хабарлаған екен. Біз дайындықта жүрген кезде естідік бұл жаңалықты. Бірінші бізге Ален звондап хабарын айтты. Өте қуандық шыны керек. Не қандай ойда боларымыз білмей, қандай эмоциямызды білмей қалдық. Бұл жұп тұңғышына азан шақырып атын Алияр деп қойыпты. Аленнің анасы таңдаған есім ғибадатхана қорғаушысы деген мағынада. Ана мен сәбидің денсаулығы жақсы. Бүлдіршіннің салмағы 3 келі 200 грамм, бойы 50 сантиметр. Ал алғаш рет ана атанған Ғалияның әсері мынадай. Ұлым әкесіне ұқсайды. Шыны керек өте қуаныштымын. Бақытымда шек жоқ. Көңілі босаған Ғалия бір жылдан кейін сахнаға қайта оралуды жоспарлап отыр. Ал олардың жақындары мен достарының тілегі біреу ғана. Кішкентай бөпелеріңіз сіздерге өмірлік тірек болсын, мақтаныштарыңыз болсын, және де тоқтамаңдар, бізге тағы бөпелер керек. Серік Қазаязбаев, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтары.